Халық қайырымдылық қоры ұсынады. Турбомашиналар құрылысының қағидалары оларды жобалаудың негізгі құралы болып табылады. Ол өстік турбина ма, центрден тепкіш машина ма, немесе шөмішті турбинаның жұмыс дөңгелегі ме маңызды емес. Турбомашиналар құрылысы қағидаларына сүйене отырып, аталған машиналардың барлығының қызметтік сипаттамаларын болжауға болады. Турбомашиналар жұмысының негізгі қағидаларын талдау үшін осы арна арқылы өтетін сұйықтық ағынын қарастырайық. Кірістегі V1 жылдамдығы шығыс кезінде V2 жылдамдығын айналады. Сұйықтық жылдамдығын тангенциал және радиал құрамдастарға бөлуге болады. Сұйықтықты ағуға мәжбүр ету үшін оған сыртқы айналдыру кезі ықпал ету қажет. Бұл айналдыру кезін турбомашиналардың іргелі теңдеуі болып табылатын Ньютонның екінші қозғалыс заңынан шығарып алуға болады. Аталған кездің шамасы турбомашиналарға арналған ең маңызды теңдеу, қалақты машиналарға арналған Эйлер теңдеу деп аталатын осы теңдеумен анықталады. Егер арна омега бұрыштық жылдамдығымен айналатын болса, сұйықтық ағынын қолдауға қажетті қуат бұрыштық жылдамдыққа көбейтілген айналдыру кезіне тең болады. Радиусқа көбейтілген омега арна жылдамдығы немесе турбина қалағының шеңберлік жылдамдығының мәні болады. Сондықтан осы сұйықтықты жылжытуға қажет энергия турбина қалақшасының шеңберлік жылдамдығының және сұйықтықтың тангенциалды жылдамдығының көбейтінділерінің айырмасы ретінде қабылдануы мүмкін. Егер VÖ қалақ жылдамдығының вектормен бір бағытта болса, ол шама болып табылады. Олай болмаған жағдайда ол теріс болады. Егер энергияны ағымдағы сұйықтықтың салмағына бөлетін болсақ, осы ағынды сүйемелдеуге қажетті толық қысымның шамасын аламыз. Егер сұйықтықтың қажетті қуаты оң шама болып табылатын болса, онда ол сұйықтықтың энергияны сіңіретіндігін білдіреді. Яғни құрылғы сығымдағыш ретінде жұмыс істейді деген сөз. Керісінше жағдайда сұйықтық энергия жоғалтады, яғни құрылғы турбина ретінде жұмыс істейді. Дәлірек айтқанда VÖ қалақша жылдамдығымен қатар жүретін сұйықтық жылдамдығының құрамдас бөлігін білдіреді. Бірақ біз айналушы элементтермен жұмыс істеп отырғандықтан турбомашиналардағы сұйықтық жылдамдығын анықтау күрделі мәселе болып табылады. Бұл мақсатта біз жылдамдықтар үшбұрышы тұжырымдамасын түсінуіміз керек. Турбомашиналардағы негізгі ұғым салыстырмалы жылдамдық ұғымы болып табылады. Сіз осы айналып тұрған турбомашина үстінде тұрсыз делік. Сіз айналу кезінде қабылдайтын сұйықтық жылдамдығы салыстырмалы жылдамдық деп аталады. Егер сұйықтық V абсолют жылдамдығымен, ал қалақша U жылдамдығымен қозғалатын болса, онда сіз қабылдайтын салыстырмалы жылдамдық V-дан U-ды алуға тең болады. Стационарлық құрылғы үшін ағын үздіксіз жұмыс істеу үшін қалақшаға жанамалай бағытталу тиіс. Дәл осы секілді, жылжып жатқан құрылғыда салыстырмалы жылдамдық қалақшаның кескініне жанамалай бағытталған болу тиіс. Сіз бұл теңдеуді қайта құра аласыз. Мысалы, U қосу W сұйықтықтың абсолют жылдамдығы делік. Дәл осындай жылдамдықтар үшбұрышын турбомашиналар кірісінде құрастыруға болады. Турбомашиналардың кіру және шығу жылдамдығын салыстырмалы түрде қарапайым талдау арқылы кез келген турбомашинаның өнімділігін болжауға болатындығымен тартымды. Біз қарастырған әдістерді қолдана отырып, ортадан тепкіш сорғының өнімділігін қалайша болжауға болатынын қарастырып көрелік. Мұнда ортадан тепкіш сорғының жұмыс дөңгелегі көрсетілген. Егер қалақшаның геометриялық сипаттамаларын білетін болсаңыз, кіру және шығу кезіндегі қалақшаның бұрышын есептеп шығаруға болады. Мұнда қалақшаның бұрышы көрсетілген және қалақшаның жылдамдығына қарсы орналасқан бұрыш ретінде анықталады. Сондықтан біз салыстырмалы жылдамдықтың бағытын оңай анықтай аламыз. Ағынның жұмыс дөңгелегінен шығу кезіндегі көлемдік жылдамдығы қандай болатыны ағын жылдамдығының радиалдық құраушысына байланысты. Сондықтан бұл теңдеуден шығу кезіндегі VR-ді анықтауға болады. Енді жылдамдықтар үшбұрышын құрастыру оңай. Сіз осы жылдамдық элементтерімен қатар жүретін сызықтарды тарта аласыз. Ағынның абсолют жылдамдығын бұлай бейнелеуге болады. Осыдан барып біз ағын жылдамдығының тангенциалды құраушысын анықтай аламыз. Ортадан тепкіш сорғыға кіретін жерде ағын жылдамдығы радиалды болады. Сондықтан жылдамдықтың тангенциалды құраушысы нөлге тең. Демек, сорғыдан өрістейтін толық ағынның есебі келесідей жеңілдейді. Қалақшаның бұрышын мынандай жолмен оңай табуға болады.
VÖ2 мәнін мына екі теңдеудің көмегімен оңай алмастыруға болады. Ақырында біз ортадан тепкіш сорғы жұмысының ең маңызды теңдеуін шығарып аламыз. Толық қысымды арынның шамасы ағын жылдамдығына қатысты қалай өзгереді? Жоғарыда талданған қағидаларды қолдана отырып, өстік ағын құрылғысының және шөмішті турбинаның жұмыс дөңгелегінің өнімділігін болжауға болады. Біздің арнамыздағы басқа да бейне жазбалардан сіздер су турбиналары туралы көбірек ақпарат ала аласыздар. Назарларыңызға рахмет.